Ассалаумағалейкум, менің құрметті көрермендерім, баршаңызға қайырлы күн. Мінекей, мынау біздің адлер тауықтарымыз шарбаққа жайылып жүр. Жаңа жаңадан үйреніп келе жатыр уже қораға да, манағыдай шарбаққа да, маған да. Басында мені көргенде қашатын еді, қазір көп қашпайды. Жаңа жаңадан үйретіп келе жатыр. Енді сеп сеп деп шақырсам, көп келмейді, соған да үйреніп жатыр. Осы Алла бұйыртса, бүгін кешке тағы да бес тауық алып келем. Сол себепті менің арнама жазылып, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Алла бұйыртса, сол айтатын пока жаңалық жоқ. Сол жаңалық енді бұлар енді әлі кішкентай. Мен бұларға екі мезгіл суын, бір мезгіл жемін беріп жүрмін. Бір мезгіл, кейде екі мезгіл, кейде бір мезгіл беремін. Енді бұрын тауықтарымды көп бақпай қалдым, вообще бұларға қарап жүрген жоқпын. Бұлар тек жүреді, ұмытып кетіп жүрмін кейде тауық бар екен қораның ішінде. Мына әтештің балап, мына әтештің дауыстары шыққанда, тауық дауыстары шыққанда, мә, тауық бар екен қорада деп мен өзім де ұмытып кетіп жүрмін вообще. Сол себептен, Алла бұйыртса, бүгін тағы да бір бес тауық алып келемін, қосам. Ертең видео шығатын болады. Алла бұйыртса, ертең обедте или кешке шығаратын боламын видеоны. Сол себепті тағы да арнадан алыстамаңыздар, лайкты міндетті түрде басыңыздар. Мына жерде әлі бітіре алмай жатыр жинап. Кеше мына машинаны әкеліп тастаған біреу, осының машинасын қарап бергем, оңдап. Бұл машинаны да шығарғанмын уже оңдап. Бүгін енді осының ақшасы түскен ақша, оңдаған ақшама бес тауық алып келемін бүгін, Алла бұйыртса. Осы келесі видеода көріскенше сау саламатта болыңыздар.